Аға, енді деген түсінікті, бізде жаңағы қоғамда, Қазақстанда билік қолдамай жатыр, түсінбей жатыр. Сондықтан бір ой келетті. Москвада қазір деген бір побуждение деген бар екен. Сонда бір орыс сұхбат берді. Сұңқар. Солармен мен байланысқа шықтым. Олар айтады, мүмкін келіп бір сұхбат құрамыз ба деген ой бар. Сонымен бір қарым-қатынас байланыстырам ба деген ой бар. Егер де басқа шетелге ата жолдықты көрсетсек, мүмкін біздікілер де қолдар, мүмкін түсінер. Енді бұл қай жағынан дұрыстым. Сенің бұның ғана ізгілік жаса өзің талабың. Құдай енді оны қалап саған енді қолдау берсін аруақтарың дейтін да. Ол осы арқылы сен кімді не қыласың? Сол анау тұрып сұңқарым деп отырған, пробуждение деп отырған, соларға сен ой саласың, соларды құтқарасың бір адамда болса. Бұл жерде сен ана ата жолын, оны Құдай ғана дәріптейді да. Бұл жерде ата жолын қазіргі осы арқылы мүмкін ел бекке айтып ой салар деген да. Бірақ ертең осы Назарбаев билігі, Тоқаев билігі, намасын қаласын, қаламасын, енді болды. Кезінде айтылған еді, мына кеше сотта да соны айтты ғой. Осыдан Тоқберген айтты, Назарбаевқа берсең қолыңдан, бермесең жолыңдан аламыз деп. Болды, қолдан алу деген жоқ, аяқталды. Масимов мырза, Тоқаев мырза, Назарбаев мырза, осыны соттың басында, мына қолдан сендер алу деген болды, енді алынбайды, оның бәрі, яғни бала кезімді ойын күйсін дейтін еді қой, соны Құранда айтқан, Рабының биліксін түсіп тұрғандығында иман келтірген пайдасы жоқ деген. Енді оның айналып келгенде бұл есептелмейді енді. Ел билік қолдан осы ата жолын осындай өздері заңмен қолдады деген ол есептелмейді. Себебі тарих қаншама кетті, қанша кеше Тараздағы қырым, бұлардың бәрі ертең тарихта талқыланды. Енді сендер қажет етсеңдер де, етпесеңдер де жолдарыңнан алынады, ата жол әлемге үстем болады. Себебі неге? Бұл жерде Ыбырайым пайғамбарға түскен мына үкім бар, Ыбырайым жол. Ыбырайым деген, сен деген қажыға шақырушы боласың дегенде. Осы аятты кім түсінді? Қалай шақырады сонда ол? Аян береді саған. Қажыға егерде Қағбаны көрсететін болса, не қылатын болса, сен Ыбырайым пайғамбардан сен уақи алып отырсың. Көрдің бе? Әр пайғамбардың өзінің уақилық жүйесі бар. Әр пайғамбардың. Сонда сол кезде саған я болмаса сені Ыбырайым пайғамбар үйіңде отырып алып, мұнаны Қағбадан өткізеді. Қажылығыңды қабыл қылады. Мінекей, Алла тағала оған атқарушы қылып берген. Маған сол Ыбырайым пайғамбарымыз мына тас ататын жерді көрсетті, Мәуерасаны көрсетті, Қағбаны көрсетті, тарихын көрсетті. Мен онан өткенмін. Егерде мен сол Қағбамен жалғанбайтын болсам, мынандай құндылықтардың мен. Сондықтан енді бұл жерде қазір мұның шақырушы кім, бұны ата жолын көрсетуші кім, оны білмейміз енді ол. Алланың елшімен байланысты ғой. Қазір енді арабтарға қозғау салынып жатыр. Арабтар ізденіп жатыр. Арабтар қателескен түсініп жатыр. Мына масқаппен біздің құрғанын түсініп жатыр олар осындай. Салафизмде, вахабизмде, бұл ешқайсы оның жұмыс істемей жатқан ол түсініп жатыр. Қауымның енді соның негізі кезіндегі пайғамбарлардың бастаған ізбасары болған мына талибанды қозғалыс, ол дұрыс, мына шариғатты олар түзеп жатыр. Негізі айналып келгенде ол енді қазір бір-бірімен соғыстырып жатыр ғой енді. Олан ертең бұнда бір үлкен құпиялар ашыла бастайды. Болғаным. Американың ба, мына Россияның ба, мына адамзатты қыратын бактериялық қаруы бар. Сол Ауғанстанда жасалған, сол жарылады. Сол жерде жарылып Ауғанстанда көп адамдар зардап шегеді. Сонымен ұшақтар құлайды Ауған жерінде. Ауған жеріне анау мына Пуштиндер көмекке деп ұшақтармен мына жасырын көмектерінен солар өзін өзі жарылады. О Россияның несі көмек береді. Себебі не? Бұлардың ойы, орыстың да ойы, ағылшындың да ойы, енді Ауған бір-бірімен соғыстыру. Соған енді сол ана айтаққа қазір қазақтың басшылары да еріп жатыр да. Қазақтың білімділері еріп жатыр. Бұл енді олардың әрқайсының өзін жеке-жеке түседі. Оны доғару керек. Қайта оларға біз көмек беруіміз керек. Біз аға ұлтпыз мінекей. Енді осындай құпиялар шыға бастайды. Тағы космосқа Россия ұшырайын деп жатыр, бактериялық қаруменен осындай басқаратын қазір жарыс басталып кетті ғой Қытай бастағаннан кейін. Ауру арқылы адамды қыру, басқару оңай екен деп. Соған тағы ол ұшағы ол да ұшпай қалады, құлайды. Осындай Құдай хикметтері басталады, халық сонда ғана түсінеді. Біз қанша дегенмен, қанша осындай масондық жүйе құнайды. Масондық жүйе, олар ойлады ғой, біз алтын осындайды элитаны қалыптастырамыз дейді. Керінше солардың өздері қырылып өле бастағаннан кейін қайда барады?
бәрі Құдайға жалбарынады. Сонда Құдайсыз қорай сынбайды деген қазақтың біздің дәстүріне келеді. Осы жағдайға сондықтан енді бұл жерде мен бар тілегім де халықтың алдында енді шынында мына Назарбаевтан көреді да, Назарбаевты мен аяймын бір жағынан. Оны құртып отырған, Назарбаев құртып отырған сол анау өзінің ағасының баласы Қайрат сатып алды, Дариға қыздар құртып отыр да. Енді ол осындай басшылықта тұрғаннан кейін елбасының қатал болуы, оның қателесуі, ол дүниемен, ол заңдылық. Егер де дүниесінде қулық болмаса, біреуді әйтеуір жазықсыз жазаламаса, үлгі қылмаса, бұл ел басқару қиын да. Бірақ рухани түрде оған қана сол көмек беретін, хабар беретін жанындағылар ол дүниені ойламау керек, олар Құдайды ойлауы керек та. Сондықтан пайғамбарымыздың өзіне де қана әйелдер үйінде отырып уақи алушы болған. Сол сияқты қандай осында әйелдері Абылайхан атамызда аналарымыздың бәрі сондай таза болған. Сондықтан сол мынау қазір Тоқаевта неге қатын жоқ? Ол ел басқаруға егерде 3 әйел болмаса, соған біз келеміз, ел басқаруға. Ол болмаса 3 әйел сол уақи ол көмекші болу керек. Әйел ділмен байланысты болу керек. Ол орыстан басқадан алған болмайды деген. Осындай біз қазақтың мінеке дәстүріне енді келе жатырмыз. Сондықтан мына қазіргі барын көмекшілері мына Машимовтен бастап жұлдызшылар ол енді біз жұлдызшылар ата жолынан енді біз дайындаймыз. Жұлдыздың құпиясы енді ашылады. Біз таңбаның құпиясы енді ашылады. Мына ақсақалдар да келіп қазір аянға жалғану керек. Сол арқылы ғана біз сөйтіп мемлекетті, елімізді құтқарамыз. Енді Құдай қаласа Құдайдың қалауымен қазақ халқының алтын ғасыр күсіп тұр. Оған сол дайындық жүріп жатыр. Сол дайындыққа мінекей сені осындай апатпенен деп атқан сен алтын ғасырды сен өмір сүруің керек. Сенің ұрпақтарың соған жалғану керек текке. Сондықтан сен қайта бұған қуан. Енді сондай ескертілмей жатқан қаншама бар. Кенеттен ажал келіп жатқандар қаншама. Мінекей соны мына артында ажал аңдып жүргендер қаншама. Қайта сен сынаққа түскенің, қиналғаның сондайға қуануы керек. Осы қазір сол кезінде бұл да Алланың келісін кезінде болған жағдайлар. Бір әйел сахабаға айтты, мен сахаба екен күйеуі, мен сені ажырасам депті. Неге депті? Жоқ, мен сенімен ажырасам депті, болмайды деп. Сөйтіп қазыға келе жатқан кезде жолда бір тасқа ойланып келе жатып сүрініп, аяғың бәрін жаралап алған екен. Сосын айтты, болды, үйге қайтайық деп. Неге депті? Болды, мен енді ажыраспайтын болдым деп. Неге? Саған ескертті Құдай. Құдай сені ұмытпаған екен деп. Қарашы міне, әйелдің ақылында. Сондықтан егерде кім ескерту болатын болса, Құдай сені жақсы көреді мінекей. Қандай да мейлі сен ауыр, мейлі сен басқа қиындыққа, бұл заманда сен ескерту алдың ба, сен Құдай сені ұмытпаған әруақтарың сен қарап тұр, құрбандық шалып тазар, Құран оқыт мінекей. Осы жағдайды біз мына жүрегімізбен түсінуіміз керек. Сондықтан жаңағы міндет тағы қылмау керек, садақаларыңды бер. Сонан кейінгі қазіргі осы болып жатқан жағдай, қандай жағдайда болсын, көбінесе Алла тағала сараңдыққа бұйырады. Сараңдыққа бұйырады, сен бірдемені білгеннен кейін соны айтпай-ақ қой дейді да, нең бар дейді, сен жындатайды, не керегі бар деген сияқты. Сонда Шәкәрім атамыз ғой, мынау сұлу қыз келді саннан келіп түртіп тыныш отырса нең бар еді деген сияқты, араласпа деген. Ол неге? Мынау сөз құдірет. Қазіргі сенің жасап атқан ақпарат таратып атқаның соған құлшының осы Құдайдың берген саған нығметі. Ал кім соны айта алмай жүрсе, білгенін айта алмайсызше, ол сенің шайтаның қақпаны. Сондықтан сен қайда болсын, әр өз деңгейіңде сен өзің меңгерген Құдайдың хикметін, Құдайдың саған көрсеткен, Құдайдың білдірген, сен айтып таратқан сайын Алла тағала сені тағы да әрі қарай көтереді. Сол Аллаға бір қадам деген, қадам ол сенің неміз қадам. Біз осындай көркем сөзбенен, садақаменен біз осындай біз Аллаға қарай қадам басам. Егерге Аллаға қарасам бір қадам басаң, Алла саған 10 қадам басады. Енді сен қазір бір қадам жасап құрбандық шалдың ба, Алла тағала сенің құрбандық сол 10-ға көбейтіп қабыл алады да. 10-ға мінекей. Қазір заман. Сондықтан біз 10-ға көбейтуді кезінде Құранда айтып келген. Ей Мұхаммед деген, сендер деген, ертең деген жүзің 1000-ға татитын боласыңдар деген. 20-ң 200-ге татитын боласыңдар. Бірақ деген, Алла сендерге деген, мына жеңілдікті қалайды деген. Оның жүгі бар деген да, жеңілдікті қалайды. Сондықтан қазір сендерің біреулерің 2-ге татисыңдар деген да. Мінекей, сендерің қазір мына 100-ң 200-ге татитын боласыңдар. Ол шариғатқа, ол масхабқа түскен үкім.
яғни істеген масхабпен оқыған намазың, қылған тарыған ол 2-ге көбейтіледі. Ал енді сол 10-ға көбейтуді құрмаймен біздің мінекей Яссауи бабамыз бастап берген Ыбырайым жолы 10-ға көбейтіледі. Біздің соны кезінде айтқан бір деген, сосын тағы да айтқан болашақта деген сондай сахабалар шығады деген. Олардың деген әр іскен амалы 50 сахабаға татитын болады деген Алла жолын. Сонда таңғалған сахабалар. Сол заманға біз келсек екен деп сұранды да, сол заманда біз сол сахаба болып сол өмір сүрсек. Сондықтан бұл не? Мына мен Алланың елшімен кездескен кезде мен кеудемнен тұрып, иығымнан бір орын қалды, саусағыңызы қалды. Сен өмірге 2 рет келгенсің деді. Сіз шеден мен 3 рет келгенсің. Сіз мен де 3 рет келдім деп. Сосын мен сұрадым, мен кім болып келдім деген атын айтты. Сосын айттым, бізде кәрәматтар көп осы ата жолында деп. Анау Телжан деген, анау деген, олар кімдер ме? Арал деген, олардың бәрі сахабалар ма? Сөйтсек, біздің қазір қазақ еліндегі осындай мынау ата жолын ешқандай бір масхабқа да бармай-ақ, басқа өзік бір құмарланып түсініп жатқан осылардың бәрі біз сахабалардың ұрпақтарымыз. 33 мың сахаба дейді ғой. 33 сахаба қазақ елінде тұр. Солардың біз ұрпақтарымыз болғанда, біз солардың жалғасымыз айналқанда. Сол кісілігінің жалғасымыз. Сондықтан әрбір қазақ ол сахабалық осындай амал жасауға өзінің еркі бар. Біз енді сахабалық қандай болған? Біз мына елші бола алмаймыз. Алланың елшісі тек Мұхаммед пайғамбарымен періштелер сендерге елші қылдым деген. Періштелер кім ол? Періштелер сол біздің әулие әмбиелер, қазір біздің сол елшілікте тұр да, жаппай осы заман сол басталды. Біз солардың ісін асқарту, ескертуші болуымыз керек. Сондықтан мына ескерту қазір түсіріп жатыр, зікірмен түсіп жатыр, халыққа жайылып жатыр. Енді қазіргі мынау Масим, Назарбаев, Тоқаевтарға сол ескерту керек. Тезірек сендер мына неге тәубаға келіңдер. Әйтпесе Құдай тәубаға келтірген кезде бәрі кеш болады, түбі келесіңдер, онан қашып құтылмайсыңдар. Бұны біз жамандық емес, қазір айтқан, біз онан да дұрысы қыстың жайлы қылуын, бірақ заңменен түзеуге болады. Қыстың жайлы болуын, алда отырған сынақтардың бәрін біз күні бірін ескертіп солардың алдын алудың жасауға болады. Ол тек мына мемлекеттің бізге қарама-қарсы заңын соны шығарсын. Сол кезде мына қазақ халқы аласапыраннан аман болады. Бірақ әрқайсысы жеке-жеке кезде өздерінің бастарында сынақтары кәдімгі біреуін мәшіне соғады, біреуін көлік қағады, біреуін басқа қағады, біреу ауырмен. Ол сынақтан біз енді қашып құтыла алмаймыз. Әрқайсымыз жеке-жеке сыналамыз ол. Осыған дұрысы сол. Бүкіл халық болып, жетім-жесірлерімізбенен отырған мынау қанда кедейлермен қоса біз сыналғанша біз жеке-жеке сыналайық. Әрқайсымыз өзіміз тануды меңгерейік. Аман болайық ағайындар. Әмин.